Осы жерден атады таңым арай, осы жерден отаным басталады. Бақытымның осында тас қамала, міне, мен отанымның шетіндемін. Деп, Мұқағали ақын жырға қосқан Нарынқол тарихы терең, географиялық орны ерен аймақ. Әйгілі хан тәңірінің етегінде үш мемлекеттің аумағы бекітілген жерде орналасқан. Ауылдан 4 шақырым қашықта Қазақ-Қытай-Қырғыз шекарасы тұр. Көршілдерді дүрбісіз-ақ көруге болады. Отанның шетіндегі бұл елді мекеннің іргетасы сонау 1872 жылы қаланған деген дерек бар. Соның соңғы 100 жылында Нарынқол 2 мәрте аудан орталығы аталып, 2 мәрте айырылыпты. Атап айтсақ, Кеген ауданы 1930 жылы құрылған. 6 жылдан кейін аумағынан алғаш рет Нарынқол бөлініп шығады. Кеңестік орталық түрлі себептермен 1962 жылы екі өңірді қайта қосады. 1966 жылы қайта бөледі. Одан кейінгісі белгілі. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін 1997 жылы қос аудан тағы біріктірілді. Қысқасы, бұл жолы Нарынқол үшінші рет аудан орталығы статусын иеленді. Райымбек ауданы Алматы облысының оңтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Теңіз деңгейінен 1807 метр биіктікте жатыр. Жер көлемі 711937 шақырым. 11 ауылдық округ, 20 ауыл бар. Халық саны 40 мыңға жуық, орталығы Нарынқол. Елбасы жарлығымен Алматы облысының картасына өзгеріс енгізілді. Бұл 2018 жылдың сәуірі болатын. Көктем лебімен бірге жеткен Ақжолтай хабары ауылдағы ағайынды бір серпілтіп тастады. Жасыратыны жоқ, соңғы жылдары мұндағы халықтың еңсесі түсіңкеді. Себебі бір кездері дәурені дүрілдеп тұрған ауылдың тіршілігі тым жұпыны болатын. Бұрынғыдай өрісте мыңғырған мал жоқ. Сүт фермасы, тері өңдейтін цех, тәтті сусындар шығаратын зауыт сынды өндіріс ошақтарының орны ғана қалған. Есік терезелері үңірейіп қаңырап тұрған үйлер мұндағылардың келешекке деген үмітінен гөрі күдігін көбейтіп еді. 1997 жылға дейін Нарынқолдың өзінде 14 мың халық болса, 2017 жылғы мәлімет бойынша соның 8 мыңы ғана ауылда қалыпты. Осы ауылда 20 жыл болды тұрғанымызға. Мынау 91 жылдар бір тоқырау жылдарында қиын жағдай болып, бала шағаның бәрі көшіп, үйлер бұзылып, сондай жағдай болып еді. Баттал баламыздың арқасында мына ауылымыз көркейіп, қазір балаларымызға да жұмыс бар, ауылымызда да мынандай барлық жағдай болып тұрады. 85 жылдан бері осы этажда тұрамын. Иә. Халықтар көшіп кетті. Иә. Қаңырап қалды, бұзылды деген сияқты. Ал енді міне ауданға келгелі бері бәрін ремонттап жатыр, терезе есіктерін салып жатыр, мына тротуарларды жүргізіп жатыр. Көңіл күйіміз жақсы. Облыстың әкіміне рахмет айтам. Бір кездері тұрмыстың тар шекпені қос өкпесін қысып, қара қазанның қамымен қала жағалап кеткен 2000-ға жуық аспантаулық қайта оралыпты. Бұл ауылдың ертеңіне деген зор сенімді білдірсе керек. Таудай тұлғаларды тудырған тау етегіндегі талай елді мекеннің қазір тамыры бүлкіл қағып, бойына қан жүгірді. Аудан орталығында жаңа құрылыстар жарыса бой көтерді. Тұмса табиғаттың аясындағы алақандай ғана ауыл осылайша күн өткен сайын түрленіп, көрікті келбетке еніп келеді. Небәрі 2 жылда Райымбек ауданында 70-тен аса жаңа нысан бой көтерді. Бюджеттен 650 миллион теңгеге жуық қаражат бөлініп, Жамбыл, Қақпақ ауылдарында дәрігерлік амбулаториялар салынды. Сонымен қатар, сервистік және аудандық әкімдік, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитетінің ғимараттары жаңарды. Жуырда олардың қатарына халыққа қызмет көрсету орталығы қосылды. Айнадай жарқыраған жаңа нысан ауылдың көркі болып тұр. Аумағы 1088 шаршы метр. Ең бастысы, тұрғындардың талап үдесінен шығады. Мұндағы жұрт бұрын бір құжат алу үшін кегенге шапқылайтын. Қазір барлығын бір мезетте осы жерден алып шығады. Мекеме қызметкерлерінің тәулігіне 100 адамға 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрін көрсетуге мүмкіндігі бар. Ыңғайлы ма, жақсы ма? Жақсы. Бәрі сіздер үшін. Е, мемлекет басшысының тапсырмасымен осының бәрі. Е, құтты болсын. Қазіргі кезде мына жерге кемей
үйлеріңізде отырып, компьютермен ұсыныс жасап, соның бәрін сіздерге үйлеріңізге, компьютерлеріңізге жіберіп отыр. Қаладан шалғай жатқан шағын ауылдарға білікті мамандарды тарту үшін оған жағдай жасау керек. Жақсы жалақы, жылы баспана. Нарынқолда мұның бәрі жолға қойылған. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 110 жас маман көтерме жәрдемақы алды. Елдің ертеңі үшін ерінбей еңбек етем дейтін әрбір маман үшін қазір ауылдың оңтүстік батысында жаңа шағын аудан бой көтеруде. Тіз қатар тізілген үйлер тап бір қалашық іспетті. Көркі көз арбайды. Былтыр 20 баспана бой көтерді. Артынша 83 коммуналдық үйдің іргесі қаланды. Төрт кезеңге бөлінген алып құрылысқа жергілікті бюджеттен 2 миллиард 878 миллион теңге бөлінген. Жуырда 33 үйдің құрылысы аяқталып, кілтін иелеріне облыс әкімі салтанатты түрде табыстады. Пандемия басталғаннан бері осы Райымбек аудандық ауруханасына жұмысқа келдім. Алматы қаласынан халықты емдер жолында титсе де болса пайдам тисін деген мақсатпен туған жерге туттык деген қағиданы жолдасымыз екен ұстанып отырып келдік. Жұмыс істеймін деген адамға үй беріп, барлық жағдайды жасап жатыр. Кейінгі жастарды өзіміздің ауданымызға келіп еңбек етуге шақырамын. Пәтерлер аумағы 80-90-100 шаршы метрден. Ішінде жайлы өмір сүруге жағдай жасалған. Ыстық су, суық су, кәріз жүйелері бар. Әзірге қатты отынмен жылытылады. Болашақта газға қосылуы да қарастырылып жатыр. Бұл үйлердің төртеуі мемлекеттік қызметкерлерге арналған. Кең әрі жарық үйдің иесі атанған жанның бірі Жалғас Сүлейменов. Жас маман аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімін басқарады. Осы жерге қызмет етуге келген жастарға барлық жағдай жасалған, қызметтік үймен қамтылған және жұмыспен қамтылған. Жастар соның бәрін бағалап, осы аймақтың, өңірдің, ауданның дамуы үшін аянбай еңбек етеміз алдағы уақытта. Мал өсіріп егін еккеннен бөлек жеке кәсібін ашам деген жастарға да мемлекет қолдау көрсетеді. Биылдың өзінде еңбек бағдарламасы арқылы 52 миллион теңгеге жуық қайтарымсыз грант 93 адамға берілді. Олар өз кәсібін дөңгелетіп қана қоймай, жаңа жұмыс орындарын да ашты. Осындай өркінде өрісіне бастар ілкімді істерге ауылдағы ағайын дән риза. Осы жұмысты бастағаныма бір 2 жылдай уақыт болды. Мемлекет тарапынан көмекте болды. Бір ай курсымды оқып, содан бизнес планы анамынауын бәрін жазып, 505 000 грантты ұтып алған болатын. Сол 505 000 грантты ұтып алып, осы кәсібімді бастап, 2 жылдай болды. Осы кәсібімді нәпақаны тауып отырмын. 2019 жылдан бастап жұмыспен қамту орталығына жұмыссыздеуші ретінде барып тіркелдім. Содан сол жылдың ақпан айынан бастап мені осы Дина магазинне жеке кәсіпкер Шопановаға жолдамамен жіберді. Бізде алғашында ауылға жұмысқа орналасу аудан келгенше қиын болып тұрған. Жаудан келгеннен кейін жұмыс көзі көбейді. Содан бері жұмысқа орналасып жатыр жұрттар. Ауыл балалары шынықсын, шымыр болсын деп мұнда заманауи спорт кешені салынып жатыр. Нысан аумағы 4 гектар. Үлкен футбол алаңы, 6 жолақты жаяу жүгіру жолы, сондай ақ теннис, волейбол, баскетбол алаңдары бар. Күрес пен бокстан бастап, 9 құмалаққа дейін 20-дан аса үйірме ашу жоспарланып отыр. Қысқасы, бұл нысанда бір мезетте 300 бала қалаған спорт түрімен емін еркін айналыса алады. Жуық арада ел игілігіне берілмек. Осы өңірден шыққан Бауыржан Тәліпов, Ардақ Назаров, Руслан Жұмабеков, Айсара Керімбековалар сынды спорт саңлақтарының жолын жалғайтын ертеңгі чемпиондарды көрудің де ауылы алыс емес. Бізде өңірлерімізде, аудандарымызда, аудан орталықтарында 9 дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа беріліп, олар жұмыс жасалып жатыр. Сонымен қатар биыл 2020 жылдың аяғына дейін тағы да 6 дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа беріледі деген жоспарда. Соның бірі міне өздеріңіз көріп отырған Райымбек ауданының Нарынқол ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені 90 айында беріледі деп жоспарланып отыр. Біздің жасөспірім ұлдар мен қыздарға спортпен тегін түрде шұғылданып, өзінің денсаулығының мықты болуына, жаңағы еліміздің мықты беделді спортшы болуына осындай спорт кешендер бізге өте үлкен көмегін тигізеді. Бір ғана білім саласында алтын нысан күрделі жөндеуден өтсе, Жамбыл мен Сүмбеде жаңа мәдениет үйі салынбақ. Алдағы жылы ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойы. Осыған орай Қарасаздағы мәдениет үйі мен әдеби мемориалды музейін жаңарту жоспарланып отыр.
Қазақстанның Швейцариясына баланған Нарынқол өңірі ежелден тамылжыған табиғатымен ерекшеленеді. Шоған сай шатқалы, биік таулы Тұзкөл көлі. Хан Тәңірі халықаралық альпинистік лагерге келушілер қатары жылдан жылға көбейіп келеді. Соңғы жылдары ауданға инвесторлар келіп демалыс орындары салына бастады. Бірақ бәрінің айтары инфрақұрылымның әлсіздігі. Бірінші кезекте жол мәселесі тұр. Соңғы екі жылда бұл түйткілде оң шешімін тауып келеді. Қазір ауыл-ауылдағы тозығы жеткен ойдым-ойдым таш жолдың бәрі есепке алынған. Жалпы аудан бөлінгелі бері 7 ауылда 65 шақырым жол жөндеуден өтті. Кеген Нарынқолдан Байынқол шекара бекетіне дейінгі 28 шақырым облыстық маңызы бар жол жаңартылды. Сонымен қатар Сарыжаз Қарасаз және Қайнар Қақпақ тегістік текес күре жолдарына асфальт төселді. Нарынқолдың картобы кезінде бүкіл одаққа әйгілі болғаны белгілі. Қазір сол брендті қайта жандандыру ісі басталып кетті. Екі жыл бұрын Голландиядан Санте және Агрия атты сапалы тұқым сатып алынған болатын. Содан бері шаруалар ісі оңалып, қоймалар тола бастады. Биыл 6044 гектар алқаптан 120 мың тоннадан аса картоп жиналды. Райымбек ауданы. Егістік жердің көлемі 40793 гектар. Дәнді дақыл 10184. Күздік бидай 2000, жаздық бидай 2000 гектар. Қазір мұнда аграрлық саланы дамытуға барынша көңіл бөлініп отыр. Облыстық бюджеттен 622,3 миллион теңге бөлініп, 28 трактор мен 111 техника сатып алынды. Сонымен қатар 4 сервистік дайында орталығы құрылды. Мұның бәрі егін және мал шаруашылығымен айналысатын шаруаларға үлкен қолдау болып отыр. 2020 жылдың 11 айында ауыл шаруашылығы саласында 34 миллиард теңгеден аса өнім өндірілді. Жоспар артығымен орындалды. Мәселен, 15 мың тоннадан аса ет және 30 мың тоннаға жуық сүт, 6 мың данаға жуық жұмыртқа өндірілді. Сондай-ақ ауданда мал бордақылау, тұқымды түрлендіру жұмыстары да жолға қойылған. 600-ден аса бұқа бордақыланып, 4 мың тұқымдық түрлендірілді. Райымбек ауданының даму жоспары ұзақ мерзімді қамтиды. Негізінен туризм, аграрлық сала, дәстүрлі шаруашылықты дамыту көзделген. Ал инфрақұрылым мен әлеуметтік нысандар құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Бүгіннің өзінде қалпына келтіру жұмыстарына бюджеттен 18 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Ал ауданда халық саны 40 мыңнан асты. Оның 10 мыңға жуығы жас буын. Бір қуанарлығы, демография жақсарып, туу көрсеткіші артып келеді. Биылдың өзінде 600-ге жуық сәби дүниеге келген. Бұл өлкенің өсіп, өркендеп келе жатқанының айғағы. Еңсесі биік елдің іргесі мығым болады.